Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Отырар телеарнасында тікелей эфирде «Халық пен билік» бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда мен Шудин Сейдов. Уважаемые телезрители, мы приветствуем вас в студии телеканала «Отырар». Вы смотрите программу «Народная власть». Каждую пятницу мы приглашаем к нам в студию представителей надзорного органа, которые отвечают на ваши вопросы. Бүгін біздің студиямызда Роман Бериков, Абай ауданының прокуроры, Мұратбек Қожабекұлы, Абай ауданы прокуратурасының бөлімінің бастығы. Қош келдіңіз. Добро пожаловать. Саламыз. Құрметті көрермендер, сұрақтарыңыз бар болса, мархабат дейміз. 21-44-50 телефон номерге звондасаңыз болады. 21-44-50 номера телефона вы видите на экране своих телевизоров. Уважаемые телезрители, если есть вопросы, пожалуйста, спикеры у нас в студии, пишите на наш WhatsApp, номера телефона вы видите вот на экране своих телевизоров. Мы обязательно постараемся на все вопросы ответить. Итак, сегодня мы хотели затронуть тему алиментов, о том, какова вообще статистика в Абайском районе, төлеп жатыр ма или нарушениялар бар ма? Мұратбек мырза, бастап кетсеңіз. Абай ауданына қарасты өзі 34 жеке сот орындаушылар бар. Олардың өндірісінде бүгінгі таңға 2769 атқару құжаты бар. 837 миллион теңгеге алимент өндіру бойынша. Олардың ішінде енді бірсыпыра аймай төлеп отқандар да бар, төлемей келатқандар да бар. Бүгінгі таңда төлемей жүрген өзі 367 борышкер бар. 760 миллион көлемінде. Енді ол бойынша аудан прокуратурасымен күнделікті жұмыс жүргізіліп жатыр. Айтып кететін болсақ, бүгінгі таңға дейін аудан прокуратурасымен 4 ұсыну енгізілген. Оның нәтижесінде 143 миллион теңге алимент өндірілген. 16 борышкер әкім жауапкершілікке тартылған. Одан бөлек 7 тұлғаға қатысты қылмыстық кодекстің 100 бабымен қылмыстық істер қозғалған. Оның 4-еуі сотты болып, сот үкімімен өздерінің жазалары тағайындалған. Түрмеге? Жоқ, түрмеге емес. Бізде 139 бап бойынша ограничение свободы, шектеу жазасы тағайындалады 1 жылға дейін. Сол 3 сотталушыға шектеу жазасы тағайындалған 1 жылға дейін. Условно болады, иә? Шектеу жазасы, ограничение свободы дейді ғой. Үйде отырады? Үйде болады. Шықпайды? Ол арнайы өзінің пробациялық бақылау орнатылады. Ай сайын пробация органдарына барып тіркеліп тұрады. Өзінің міндеттемелері бар, сол міндеттемелерін орындайды. Түрмеге қамап қойғандар бар ма? Түрмеге қамалған ондай жағдайлар жоқ бізде. Жоқ. Бізге көп сұрақ келеді, мысалы, сот шешімі шығады, ай сайын өстіп алимент төлеу керек деп. Но бірақ төлемейді, 1 жылдай төлемейді, и сот орындаушы да жұмыс істемейді деп. Соған не айтасыз? Не істеу керек қап? Ондай жағдайлар бойынша енді бар. Балам деп айтатын ата-аналар ол ай сайын өздерінің алименттерін төлеп отырады. Енді олардың ішінде де төлемейтін тұлғалар да кездеседі. Өзі 3 айдан асқаннан кейін ол уже алиментті ұзақ төлемеген мөлшерледі. Ол жағдайда ол азаматтарға әкімшілік бірінші шарасы қолданылады. Одан кейін ары қарай да төлемеуді жалғастыра берсе қылмыстық жауапкершілік көзделген. Оша қамауға болады, иә? Енді қамау жазасы тағайындалмайды. Тәжірибе бойынша 1 жылға дейін шектеу жазасы тағайындалады, бас бостандығын шектеу. Ну, уже сот өзі шешеді, иә? Сот өзі шешеді, біз ол соттың несіне араласамаймыз, өзіңіз білесіз, сот тәуелсіз. Мысалы, Абай ауданында бар ма сондай, қанша адамдар өстіп алимент төлемейтін? Бүгінгі таңға бізде 4 адам шектеу жазасы тағайындалған соттың үкімімен. Олар бүгінгі таңда алименттерін ай сайын төлеуде. Сұрақ, енді осы адамдар төлемейді, мысалы айтып жатырмын да, сонда адамдар не істеу керек? Қайтадан прокуратура, полицияға шағымдау беру керек па? Жоқ, егер ол төлемей жатса... 1 жылдай төлемесе, сот орындаушы да жоқ, не анау төлейтін де жоқ. Сот орындаушы жоқ деп айтуға болмайды, сот орындаушы өзінің міндеттерін атқарады. Мысалы? Ол және өзінің керек шараларын бәрін қолданады, оның мүлкін бар жоғын анықтайды, тексереді. Егер де мүлкі болған жағдайда оларды сату арқылы немесе қарыз берешегі ретінде өткізу арқылы іс-әрекеттер жасайды. Егер де ол жұмыстардың бәріне нәтиже бермесе, онда бірінші әкім жауапкершілікке тартады.
Одан кейін тағы да 3 ай көлемінде төлемесе уже қылмыстық жауапкершілікке тарту шарасын қолданылады. Ол кезде полиция органдарына сот орындаушы ұсыныспен шығады. Ұсыныс қаралып, қылмыстық қудалау органымен ол өзі тіркеліп, қылмыстық іс қозғалады. Осы неплательщиктердің тізім ішінде тек қана еркектер ма или әйелдер де бар ма? Енді негізгі борышкерлер ер адамдар ғой. Енді алимент сол кісілерден өндірілгеннен кейін енді өзіңіз білесіз, бала шағаның бәрі әйел адамның қолында қалады. Соған байланысты ер кісілер. Бізге сұрақ келген екен, сәлеметсіз, сот шешімімен балам әкесінің қолында қалды. Мен онымен келіспеймін. Не істеу керек? Еңбекші ауданы деді. Сот шешімімен. Енді келіспейтін болса, сот шешіміне апелляциялық шағым беруге болар еді. Енді бүгін таңда күшіне еніп кеткен шығар. Ал азаматтық процесс кодексінің талабына сәйкес аталған шешімді бұзудың бүгін таңда бір жолы қалып тұрған сияқты, ол жаңадан ашылған мән-жайлармен арызданып, сотқа арыз берсе, енді сот негізінен қарап, егер арызы негізі де тапса, сот шешімін бұзып қайтадан қарауға мүмкіншілік бар. Рахмет. Уважаемые телезрители, для тех, кто только что присоединился к экранам своих телевизоров, еще раз напоминаю, у нас в гостях Роман Бериков, он же прокурор Абайского района, и Муратбек Кожабекулы, он же начальник отдела прокуратуры по Абайскому району. Правильно же я сказал, да? Да. Роман Мырза, вопрос к вам. Вот сейчас ваш коллега тоже озвучил такую статистику. Скажите, пожалуйста, а много ли вообще обращений в прокуратуру Абайского района о том, что вот не платят алименты, и если даже вынесли решение суда? И как вы помогаете? Относительно обращений по алиментам, вообще, прежде чем ответить, скажу, что вопросы взыскания алиментов для органов прокуратуры являются приоритетными, поскольку это затрагивается в том числе имущественные права несовершеннолетних. Роман Мырза, я прошу прощения, у нас зрители, телефонный звонок, они у нас в приоритете, потом продолжим. Сәлеметсіз, слушаем вас. Сорвался. Все, прошу прощения, продолжайте. Нет, вот. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмысыз да? Сәлеметсіз. Сұрағыңызды қойыңыз. Мен күйеу балам алимент төлемей жүр. Мен Түркістан облысында. Алтай болды. Қай ауданы? Түркістан облысында. Аудан қандай аудан? Айтсаңызшы енді. Қазақстан облысы, Түркістан облыстан. Хорошо, тоқтаңыз, енді сотқа шағымдандыңыз ба, прокуратураға ма? Сот алимент төлейді деп шығарып берген еді, 6 айдан бері алимент төлеген жоқ. Ну, услышали, да? Ну, Туркестанской области говорит, что... Так, алимент төлемейді. Енді қазір не айтамыз? Мұратбек Мырза, сіз жауап берсеңіз? Рұқсат берсеңіз. Енді алимент бүгінгі таңға төлемей жатса, сіз біріншіден жеке сот орындаушының барып жұмысымен танысуға болады, қандай жұмыстар атқарды екен алимент өндіру бойынша. Егер де жеке сот орындаушының жұмысы сізді қанағаттандырмайтын болса, жеке сот орындаушысынан арыз беруге болады. Әділет департаментіне, әділет департаменті сол арызды қарап, ол бойынша өзінің шешімін қабылдайтын болады. Егер де жұмыстың бәрі атқарылған болса, онда күйеу балаңыз, яғни қызыңыз арызданып, сот орындаушыға қылмыстық жауапкершілікке тарту мәселесін, не болмаса әкімшілік жасау мәселесін көтеруге болады. Осы жағдайлар жасаса, күйеу балаңыз алимент төлейді деп ойлаймыз. Рахмет. Роман Мырза, давайте продолжим. Обращений относительно алиментов, к сожалению, достаточно, поскольку все еще есть у нас несознательные, так сказать, граждане, должники, которые
не хотят, не желают содержать, заниматься содержанием или воспитанием своих детей. Как я уже сказал, это направление для нас приоритетным, поэтому практически по каждому обращению относительно неуплаты алиментов разбираемся досконально. Прежде всего, даем оценку действиям судебных исполнителей, которые призваны осуществлять взыскание. То есть на предмет полноты принятых мер. Как мой коллега уже сказал, и те же поиски источников дохода со стороны судебного исполнителя, закрытие счетов, иных других ограничений. Это все в функциях судебного исполнителя. Насколько полно, насколько досконально судебный исполнитель отработал того или иного должника в данном случае. В случае, если меры приняты не в полном объеме, естественно, мерами прокурорского реагирования обеспечиваем принятие полного мер, которые, как правило, приводят к началу или продолжению выплаты со стороны должника. Вплоть, так же, как уже мой коллега сказал, вплоть до возбуждения и административных дел, и, соответственно, уголовных дел. В каком случае могут посадить человека за решетку за неуплату алиментов? Ну, дело в том, что статья Уголовного кодекса 39, предусматривающая уголовную ответственность за неуплату алиментов, имеет ряд альтернативных наказаний. И в большинстве случаев это суд исходит из степени тяжести совершенного преступления. Поэтому на практике, судебная практика предусматривает в основном ограничение свободы для, скажем так, злостных неплательщиков алиментов. В основном. Но, естественно, он привлекается к уголовной ответственности, и это никак не исключает дальнейшую выплату алиментов. Поэтому работа в этом направлении также проводится. За решетку, еще раз говорю, это прерогатива суда. Суд рассматривает уголовную ответственность того или иного неплательщика уже в соответствии со степенью тяжести совершенного преступления и так далее, принимает решение. Сегодня ряд средств изданий, средств массовой информации говорили о бытовом насилии, то есть о профилактике бытового насилия. И скажите, пожалуйста, как у вас вообще в районе, в Абайском районе ситуация именно в этом направлении? В большинстве, я как понимаю, в Абайском районе много частного сектора, правильно? Да, Да. совершенно верно. Насколько сейчас то, что действительно работа проводится не только органами прокуратуры, но и всеми заинтересованными правоохранительными, государственными органами, в том числе местными исполнительными органами, работа по профилактике семейно-бытового насилия, она также, то есть это направление также является приоритетным для нас в том числе. Как вам известно, в июле текущего года вопросы семейно-бытового насилия были переведены в уголовную плоскость, точнее, в плоскость уголовной ответственности, в связи с чем по каждому факту семейно-бытового насилия на текущий момент возбуждаются уголовные дела, принимаются меры в отношении, скажем так, семейных дебоширов или семейных тиранов, можно так даже сказать. Их привлекают к ответственности вплоть до ареста. Таких? На текущий момент по Абайскому району 34 уголовных дела было возбуждено, рассмотрено, все они привлечены к ответственности. А в этом списке есть летальные исходы? Нет, это не связано с летальным исходом. Эта цифра, которую я озвучил, цифра, она связана с нанесением побоев или причинением легкого вреда здоровью. То есть здесь семейно-бытовой скандал, рукоприкладство, причинение каких-то легких телесных повреждений. Я правильно понимаю сейчас, смотрите, мы говорим о том, именно муж с женой. Или вы в этот список включаете, там кто-то на улице подрался? Я не знаю. Здесь, это же тоже насилие? Да, семейно-бытовое насилие. Муж с женой как официально, так и неофициально расписаны. Да. То есть тоже в гражданском браке.
Я предвкушаю ваш вопрос в том плане, что вот говорите, здесь 34, которые я озвучил, это только легкие телесные повреждения и побои. Остальные виды преступлений, они квалифицируются по другим статьям Уголовного кодекса, то есть более тяжкие. Да, имели место у нас в рамках семейно-бытового насилия и причинения среднего и тяжкого вреда здоровью. Таковые имели место случаи. Но они квалифицируются по другим статьям. Я вам сейчас озвучил статистику только именно вот семейный скандал, скажем так, выяснение отношений. Выяснение отношений там, на почве именно семейной жизни. Понятно. А енді поговорили мы о семейно-бытовых отношениях. Вот вы говорили, что уголовные тяжкие преступления. Это что за преступление? Причинение тяжкого вреда здоровью. Но не убили. Нет, это причинение тяжкого вреда здоровью. Нет, у нас по Абайскому району, к счастью, фактов летальных исходов в рамках семейно-бытовых не имело места в этом году. Поэтому я говорю о тяжком причине вреда здоровья или средней тяжести вреда здоровья. То есть в рамках семейного скандала или в рамках семейно-бытовых насилия. Құрметті көрермендер, сұрақтарыңыз бар болса, мархаба 21-44-50. Тағы да сұрақтарыңызды WhatsApp желісіне жіберсеңіз болады. Мұратбек мырза, сізге сұрақ. Абай ауданы один из таких крупно населенных районов, и криминогенная обстановка қандай? Қауіпті ма? Или вообще свободно можно ходить? Жоқ, Абай ауданында ондай қылмыс көп деп айта алмаймыз. В основном қандай? Қазақстанның қай қаласында болса да қауіпсіз деп ойлаймын. Бұл көшеде жүрсін, болмаса қоғамдық орында жүрсін. Сондықтан азаматтарымыздың қауіпсіз жүруіне құқық қорғау органдары тарапынан жұмыстар атқарылып жатыр деп ойлаймын. Қандай қылмыстар болып жатыр ауданда? Ну, какие виды преступлений чаще всего? Ең көп ұрлық. Мал ұрлық. Мал ұрлық жоқ. Жоқ па? Қазір жоқ. Осы жылы болған жоқ. Кража, мошенничество. Имущественный. Ең көп имущественный. Көп қанша? Ну, примерно там. Былтыр жылдағыдай көп па, аз ба, түскен ба? В целом снижение. Енді ол қазір біздің қолымызда мәлімет жоқ, нақты цифрлар айтатын. Ну, криминогенная обстановка бізде бір қалыпты. Спокойная. А в основном қандай сұрақтар келеді, қандай шағымдар келеді прокуратураға? Енді әлеуметтік сала бойынша келеді ғой енді. Мошенничество. Бүгінгі мынау цифрлық интернет желісілердің дамуына байланысты көбіне осы интернет жүйесі арқылы алаяқтықтар көп тіркеледі. Енді көбісі білместіктен ұрынып қалады. Қазір енді білесіздер ғой, алаяқтың өздері де дамыған ба, телефонмен сөйлескен кезде бір банктың қызметкері сияқты болып сөйлеседі. Оның бер шетінде отырған адам оған сеніп қалады кәдімгідей. Бүкіл өзінің құпия нелерін бәрін айтып, мәліметтерін айтып, өзінің банктағы счеттағы ақшаларын айырылатын жағдайлары болады. Енді көбінесе алаяқтық қылмыстары тіркеліп жатқан. Соларды енді қалай, как вы их раскрываете? Соның ашылу көп па, аз ба, успешно ли, получается ли? Қазір көбісі айтады ғой, в основном шетелден звондайды. Шетелдіктер біздің азаматтарды алдайды. Енді жедел іздестіру жұмыстары атқарылып жатыр. Қазір де мәлімет бұл бүгінгі тақырып алимент болғаннан кейін біз алмай келмедік, алып келмедік мәліметтерді. Жоқ, он точно цифрасы керек емес, но как вы боретесь? Вот, например, Роман Мырза. С интернет-мошенничеством? Да, с интернет-мошенничеством. Есть ли вообще раскрытые дела? Конечно. По Абайскому району, если мне память не изменяет, это 300 интернет. 300 фактов мошенничества было зарегистрировано. Вообще, для борьбы с интернет-мошенничеством по городу Шымкент на базе департамента полиции было сформировано под
при координации прокуратуры было сформировано подразделение так называемого киберпола. Я думаю, что об этой информации уже тоже слышали. Это подразделение, которое непосредственно занимается именно интернет-мошенничеством. Было приобретено соответствующее оборудование, необходимые программное обеспечение и так далее для того, чтобы раскрывать. Если даже уж так сказать, что результаты довольно-таки серьезные, и работа в этом по противодействию интернет-мошенничеству даже на уровне республики оценивается по городу Шымкент положительно. Именно Так толк есть от этого? Конечно. Киберпола? Конечно. Не обязательно. Вы сказали, шетелден звондатор, не обязательно. В рамках работы киберпола несколько групп на территории и Шымкента, и Казахстана были выявлены. В рамках работы именно киберпола, поскольку приобретенное оборудование, компьютерные программы и так далее помогают отслеживать те же самые звонки, раскрывать схемы именно интернет-обмана с использованием интернет-ресурсов. Поэтому работа киберпола именно по городу Шымкент оценена положительно, она продолжается. Более того, она на текущий момент усиливается за счет внедрения дополнительных инструментов именно программного обеспечения, а также за счет усиления личного состава. То есть увеличивается количество более-менее опытных работников. Одним из положительных примеров является то, что другие регионы приезжали для обучения работы именно в Шымкенте по именно противодействию интернет-мошенничеству. Для обучения приезжали, обучались, смотрели, как осуществляется именно работа по борьбе с интернет-мошенничеством. Так что... Ну, как бы здесь нужно учитывать и то, что как обманывали, так и обманывают. Ну, конечно, технологический процесс не интернет стоит, он же не стоит на месте, он развивается, и с каждым разом все более изощренные схемы. Ну, давайте Поэтому... тогда, чтобы было полезно для наших телезрителей, перечислим топ самых таких из ряда вон выходящих обманов. То есть, понятно, по телефону звонят. Продолжающиеся. Вот сколько даже было предупреждений, сообщений с различных правоохранительных структур, вот эта вот схема о том, что та или иная служба безопасности того или иного банка и просит перечислить определенный код, цифры и так далее с карточки, это по сей день распространенная схема. В последнее время различного рода схемы представляются, звонят с представители сотового оператора, да? Наверное, слышали о том, что представляясь, утверждают, что срок сим-карты закончился. В случае, если вам требуется продолжить, и вы хотите, чтобы срок продолжен был, ответьте там на такую-то ссылку или скиньте там такие-то данные. Все, они, получается, интернет-мошенники. Как только доверчивый человек переходит по данной ссылке, либо иным способом отправляет им свои данные, якобы для продления сроков сим-карты, происходит утечка данных, мошенники получают доступ и завладевают всеми. Да, вплоть до оформления кредитов на лицо. Я прошу прощения, у нас телефонный звонок, слушаем вас. Ва алейкум салам. Қойыңыз сұрағыңызды. Қалай? Тұрғын үй бойынша. Қойыңыз. Тұрғын үй кезектен менің анамды шығарып жіберіпті. Үй бөлініп қойған, соны бермей жатыр. Все, понял. Сіз осы сұрақпен, құрметті көрермен, 109 нөмірге звондасаңыз, сояқта сізге жауап береді. Егер заңсыз алып қойған болса, то өз аудан прокуратурасына шағым берсе болады ғой, иә? Я был. Ну и мы продолжаем наш эфир, у нас осталось буквально немного времени. Ну, давайте еще, есть такие методы, уважаемые телезрители, когда на телеграм-аккаунтах присылают якобы
сообщение о том, что вам какой-то из контактов дарит премиум аккаунты и просит вас зайти. Обязательно проверьте это, не заходите на эти ссылки. Могут даже звонить под именем родителей или детей родителям будут звонить и даже могут подделать голос и даже внешность. Пожалуйста, будьте бдительней, не сообщайте никакую информацию. Теперь один из главных вопросов, который мучает, как чума, наверное, для нашего общества, это наркобизнес, синтетика. Очень много молодежи сейчас ушли за решетку, как в качестве закладчиков работают. Да, есть. Как у вас с этим ситуация? В целом по району преступления, связанные с наркотиками, наблюдается у нас в текущем году снижение. В то же время, правильно вы сказали, есть у нас и были в этом году факты именно задержания, пресечения деятельности закладчиков. Все они получили максимально значительные сроки, я скажу так, от 10 и выше лет, поскольку санкции статьи предусматривают подобное наказание. Да, согласен с вами, правильно вы отметили, много молодежи в погоне за, возможно, легкими деньгами вступает на этот путь и 23, 20, 25 лет получает 40, от 10 и более лет. Да? То есть есть такая проблема. В рамках профилактики наркобизнеса также приоритетнейшая задача, которую и главой государства ставилась, и перед органами, вообще перед всем правоохранительным блоком, постоянные массовые профилактические мероприятия, разъяснительные, дальше публицистические, работа с молодежью вплоть до встречи и беседы с лицами, которые имеют наркотическую зависимость. Мы вплоть до этого организовывали. Постоянно со старшим звеном, начиная от старшего звена школы, завершая студентов вузов, постоянно работа ведется профилактическая. А толк есть от этого? Результат? Результат имеет, конечно, Да. есть результат. А скажите, есть. пожалуйста, вот мы с вами говорим, так, у нас телефонный звонок. Слушаем вас. Сәлеметсіз? Задавайте свой вопрос. Сіз қай ауданда тұрасыз? Қай ауданда тұрасыз? Қаратау аудан ма? Қаратау ауданы. Все, вот сол Қаратау ауданы прокуратурасына барып, шағым берсеңіз болады. Вопрос. Закладчиков-то ловим, а организаторов, ячейки эти самые главные, которые эти закладки и передают сюда, их сложно найти? Их сложно найти, но не сказать, что невозможно, поскольку, опять-таки... Вот тут я прошу прощения, Роман Мурза, тут такая ситуация, вот, например, приезжал вице-министр цифровизации, да? Ему задаем вопрос, вот вы отвечаете за цифровизацию. Как такое получается, что вот, они могут, из-за них, то есть молодежь у нас уходит за решетку? Как-то вы можете это контролировать? Они сразу говорят, вот это в правоохранительную систему нужно. А есть ли какая-то, я не знаю, золотая середина, где и чтобы можно было запретить, я не знаю, заблокировать или никак? Ну, заблокировать, что вы имеете в виду? Закладчики, потому что закладчики используют различные социальные сети для связи, для общения и так далее. Ну, в основном Telegram, да, насколько известно, хотя сейчас уже и в других соцсетях они более закрытых начинают отрабатывать. Что касается Telegram, ну, вы прекрасно знаете, Telegram — это социальные сети частного характера. Разработчики или серверы или так далее, IP-адреса, аккаунты, они не находятся же в Казахстане.
их закрытие. Да, их работа по пресечению, то есть работа с владельцами данной социальной сети и других социальных сетей, где имеет место быть негативный аккаунт, там, негативный контент, работа правоохранительным блоком проводится, но работа проводится непосредственно в контакте с владельцами этих сетей. Поскольку есть, насколько я знаю, есть у нас контакты и связи с владельцами Telegram, социальной сети, мессенджер Telegram, с ними есть, и при наличии негативного контента Блокируется. естественно, принимается и Минцифры, и правоохранительные. Был случай недавно, у нас наша коллега Анастасия Новикова делала материал про вот эти наркозакладчиков, про мошенников, и после уже на нее начали выходить анонимные телеграм-аккаунты, которые угрожали и говорили, что вот, то есть они уже тоже увидели, услышали о том, что вот эта буря пошла, негатива против них, и угрожали. Ну, мы написали заявление, конечно. Обратились. Да. У нас вопрос пришел. Имеет ли право следователь вызвать по телефону в РОВД, не объясняя, по какому поводу и что на меня написали заявление? Есть ли сейчас повестки через ЕГОВ? Следователь имеет право приглашать в рамках осуществления досудебного расследования. Приглашать, вызывать. То есть имеет право, при наличии досудебного расследования, в простонародье при наличии уголовного дела. Понятно. Причина вызова по телефону может пригласить и по телефону любым доступным средством. То есть не нужна специальная повестка там, да? Нет, не обязательно. Но нужно основание. Основание является наличие проводимого досудебного этим следователем расследования. Понятно. Спасибо вам большое. Время у нас сегодня не очень много. Осталось буквально 2 минуты. Впереди праздники, День независимости, Новый год. Что бы вы хотели пожелать нашим телезрителям, во-первых? Уважаемые телезрители, с наступающим Днем независимости. Хотелось бы пожелать всем телезрителям мира, счастья и добра. У нас есть... нет, уже сорвалось. Айтарыңыз бар болса. Құрметті көрермендер, келе жатқан мейрамдарыңызбен барлықтарыңызға тек қана жақсылық, отбасыларыңызға амандығын, дендеріңіз сау болсын. Рахмет. Уважаемые телезрители, на этом у нас все. Мы встретимся с вами сразу после праздников. Надеемся, что все успеют отдохнуть. Но мы тоже от лица медиахолдинга «Утрар» поздравляем всех с Днем независимости, мира и благополучия нам всем. Всего доброго.